Міне, қараңыздар, мен кабинетіме кірдім. Мынау менің кабинетім, міне, Гүлжан Мамилаева, көріп тұрсыздар, иә? Менің кабинетім, супервайзер 4 статусым и түскен, міне, табысым. Қараңыздар, бонусный счет 923 мың, почти миллион, иә. Бұл бір аптада түсіп жатқан сумма. Мен әдейі осылай фотосыз осылай түсіріп көрсеткім келді сіздерге, өзімнің жаңағы видео түрінде кабинетім екенін көрсету барысында. Міне, бұл бір аптадағы табыс, просто апталық табыс, қыздар, 923 мың. Бұл дегені почти миллион аптасына алу деген өте керемет сумма негізінде да. Былай чисто интернетпен, кәдімгі телефон қолымда, осы бизнесіме уақытымды бөліп отырып жасап отқан дүние. И сіздер де осы сумманы ала аласыздар, егер де шынымен де менің бизнесіммен жасаймын деп прям беріліп, командаға адам шақырып, новый адамдармен жұмыс жасайтын болсаңыздар, жаңа партнерлармен жұмыс жасайтын болсаңыздар, әрқайсыңыз жететін мүмкіндік. Міне, сіздерге бір дәлел ретінде жібергім келді осы видеоны.